Қазақстандағы тұңғыш жасанды интеллект институты ашылды. Оқу орны Қазақстан мен Оңтүстік Корея ынтымақтастығы аясында Қызылордадағы Қорқыт Ата университетінің базасында орналасқан. Онда болашақ бағдарламашылар, киберқауіпсіздік, информатика және ақпараттық жүйелер мамандары даярланады. Сеул ұлттық ғылым және технология университеті әзірлеген стандарт бойынша оқытылады. Биыл институт 4 оқыту бағдарламасы бойынша 100 грант бөлді. Информатика, ақпараттық жүйелер, киберқауіпсіздік, компьютерлік бағдарламалау және бағдарламалық қамтамасыз етуді әзірлеу. Қазақстан мен Оңтүстік Кореяның бірлескен жобасы қуатты материалдық техникалық база құруды көздейді. Заманауи зертханалар ашып, озық білім беру бағдарламаларын енгізу жоспарланып отыр.